Грегор Мендель тұқым қуалаушылық заңдылықтарын алғаш ашқан ғалымдардың бірі. Ол бастапқыда біліктілік емтиханнан 2 рет өте алмай, тек ауыспалы мұғалім болып жұмыс істеуге мәжбүр болғандықтан, бос уақытында бұршақ өсімдіктерін зерттей бастады. Мыңдаған бұршақ егіп, олардың бойы, тұқымдарының пішіні мен түсі, бұршақ қаптарының ерекшеліктері, гүлдерінің түсі сияқты белгілерін мұқият бақылап отырған. Оның мақсаты өсімдіктердің белгілері ұрпақтан ұрпаққа қалай берілетінін болжау болатын. Мендель биік өсімдікті аласа өсімдікпен, сары бұршақты жасыл бұршақпен будандастырғанда қандай нәтиже болатынын анықтауға тырысты. Ол тәжірибелерінде барлық жағдайда бірінші ұрпақта сары бұршақтар пайда болатынын байқады. Осыдан кейін ол бұрын ғылымда болмаған жаңа ұғым доминантты белгіні енгізді. Яғни, сары түс жасыл түске қарағанда басым келеді. Бірақ келесі ұрпақта 4 бұршақ қаптың біреуі міндетті түрде жасыл болып шығатынын байқап, жасырын жатқан белгіні рецессивті деп атады. Мендель бұл белгілерді анықтайтын ішкі факторлар бар екенін атады. Қазіргі ғылымда бұл факторлар гендер деп аталады.